Ассаламу алейкум. Қарымсыздар, Жетісу арнасының көрермендері. Эфирде Зерде интеллектуалды ток-шоуы. Қадірлі көрермен, жобаның басты мақсаты облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу. Яғни жүлде қоры 3,5 миллион теңге. Бірінші орын алған оқушы 2 миллион, екінші орынға 1 миллион, үшінші орынға жайғасқан оқушыға 500 мың теңге сыйлық беріледі. Демеушісі Алматы облысы әкімі. Құрметті оқушылар, осы мен айтқан жүлделер сіздерге жұғысты болсын. Қош келдіңіздер. Қалай болды өзі? Сабақтарың қалай жалпы? Жақсы. Онлайн сабақ қалай екен? Ұнады ма? Әлде ыңғайсыз ба? Ыңғайсыз. Ыңғайсыз да, иә? Таяқтың екі ұшы бар дегендей ғой. Иә. Ал енді Зерде өкінішке қарай онлайн болмайды. Онлайн болмайды. Себебі маған айтқан болатын, онлайн өткізейік. Пандемия ғой қазір. Бірақ мен айттым, оқушылар тетікті қайтып басады. Қош келдіңіздер. Баршаларыңызға сәттілік болсын. Алдымен сіздерді көрермендермен таныстыра кетейін. Сонымен Жекен Ақжол Сарқан ауданы Абай атындағы мектеп гимназиясы. Мырзагерім Елдос Көксу ауданы Қадырғали Жалайри атындағы орта мектеп гимназиясы. Нұрғалиева Алия Кербұлақ ауданы Қонаев атындағы орта мектеп. Жұмағали Аружан Қапшағай қаласы нөмір 3-ші орта мектеп. Еркін Ербосын Талдықорған қаласы нөмір 12-ші мектеп. Нұрсағи Айсылу Қаратал ауданы Жамбыл атындағы орта мектеп. Ал енді құрметті оқушылар, сіздерге алтын мінбердің қайсысы бұйырады, оны әрине мына менің қолымдағы қара қаптың ішіндегі тастар арқылы білеміз. Ережесін жақсы білесіздер. Олай болса, Ақжол, өзіңмен бастаймыз. Сәттілік. Номер 6. Номер 3. Номер 4. Номер 5. Номер 1. Номер 2. Бірінші кезең бәйге. Бәйгенің ережесін жақсы білесіздер. Бір минут уақыт. Менің қолымда 15 сұрақ бар. Енді неше сұраққа сіздер жауап беріп үлгересіздер, ол әрине уақыттың еншісінде. Бірінші мінберде бізде Ербосын орналасты. Дайын болсаңыз бастайық. Дайын. Ал сәттілік. Қазақ тілінде неше сөз табы бар? 7. 9. Мұқағали Мақатаевтың «Аққулар ұйықтағанда» поэмасы қай жылы жазылды? 1938. 1973 жылы. Таза көшпелі тұрмыс қалыптасқан аймақтар? Орталық, батыс. Қабылдаймыз. Оңтүстік Алтайда орналасқан қорық? Келесі. Жүректің бұлшық етті қабаты? Келесі. Қарама-қарсы қабырғалары параллель болатын төрт бұрыш? Тік төрт бұрыш. Параллелограмм. Энергия грек тілінен аударғанда қандай мағына береді? Күш, қуат. Әсер, әрекет. Электролит дегеніміз не? Келесі. Бес аспап тұрақты тіркесінің мағынасы қандай? Өнерлі. Дұрыс. Алмас қылыш тарихи романының авторы кім? Ілияс Есенберлин. Дұрыс. Көшпелілер баспанасындағы киелі санаған орын? Ошақның. Дұрыс. Ультра күлгін сәулесінің әсерінен адам ағзасында не түзіледі? Келесі. Төртінші ширекте таңбасы оң болатын тригонометриялық функция? Катангенс. Косинус. Косинус. Ербосын, бір минут уақыт. 10-ші сұрақ қойып үлгердік, төртеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Екінші мінберде Айсылу. Дайынбыз ба? Иә. Yeah. Ал сәттілік. Буын үндестігінің ғылыми атауы қандай? Сингармонизм. Дұрыс. Сұлушаш поэмасындағы Сұлушаштың сүйген жігіті кім? Кім? Келесі. Алтай, Алтай. Дұрыс, қабылдаймыз. Көшпелілердің жазда мал жайы орындары? Неде, өзен жағасында. Жайлау. Гидраның жыныссыз жолмен көбеюі? Екке бөліну арқылы. Бүршіктенуі. Тригонометриялық функциялардың қайсы периодты? Косинус, синус. Барлығы периодты. Христофор Колумб экспедициясын қай жылы бастаған? Так, келесі. Ньютонның бірінші заңы қандай заң деп аталады? Келесі. Алюминийдің валенттілігі нешеге тең? 3-ке. Бәрекелді. Сенімен төл сөзін төлеу сөзге айналдыр. Сенімен? Онымен. Дұрыс. Салиха Сәмен қиссасының авторы кім? Жүсіпбаласағын. Әсет Найманбаев. Мүлік теңсіздігінің қалыптаса бастаған дәуірі? Қола дәуірінде. Дұрыс. Энергиясы мол органикалық заттардың ыдырауы? Келесі. Уақыт аяқталды. Катаболизм екен. Айсылу, бір минут уақыт. 12 сұрақ қойып үлгердік, бесеуіне дұрыс жауап беріпсіз.
Жалғастырамыз. Кезек Елдос сізде. Дайымыз ба? Дайымыз. Ал сәттілік. Кімнің ненің, қай септіктің сұрағы? Білік септік. Дұрыс. Ақын Сараның әкесі кім? Келесі. Ола дәуір кезіндегі жоғары дін басылары? Абыздар. Дұрыс. Тоспа ұлуы қалайтын салат? Келесі. Тригонометриялық жұп функция қалай аталады? Осинус. Екс. Дұрыс. Қазақстандағы еркектер үшін еңбекке қабілетті жас шегі қанша? 49. 16-63. Ыстық пен суық судың қайсы диффузия құбылысы тезірек жүреді? Ыстық суда. Дұрыс. Заттардың оттекпен әрекеттесу реакциясы? Келесі. Екі адамның бір-бірімен сөйлесуі қалай аталады? Диалог. Дұрыс. Дулат Исабековтің «Қарғын» романындағы 18 жастар. Жерленген Андроновтықтардың басы қайда қаратылды? Оңтүстік басқа. Оңтүстік шығысқа. Оңтүстік басқа қабылдаймыз. Бауырдың ауруы. Келесі. Барлық қыры теңтік төртбұрышты параллелепипед? Куб. Дұрыс. Қазақстанның негізгі табиғи газ қоры шоғырланған жер? Газ қоры. Ауада? Маңғыстау түбегі. Бір минут уақыт берілді, Елдос. 14 сұрақ қойып үлгердім. Жетеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Сайысты жалғастырамыз. Төртінші кезек. Әлия, өзіңізде дайымыз ба? Дайымыз. Сәттілік болсын. Дыбысты таңбалайтын белгі қалай аталады? Тыныс белгі. Әріп. Бөгенбай өлімін Абылай ханға естірту толғауының авторы кім? Келес. Көкшетау жеріндегі қола шалғы табылған қоныс? Шагринка, Шағалалы. Дұрыс. Жоғары дәрежелі жүйке қызметінің негізін қалаушы ғалым? Келесі. Бас нүктесімен ұшып беттескен вектор қалай аталады? Сызықтық вектор. Нөлдік вектор. Қаратал өзені қай көлге келіп құяды? Келесі. Судағы тұз ерітіндісінде қандай бөлшек топ тасымалдайды? Келесі. Органогенді бейметал? Кремний. Көміртек. Жер серігі сөзінің ескі атауы қандай? Келесі. Жаяу Мұсаның әкесінің аты кім? Келесі. Байжан, грек деректеріндегі көшпелілердің тағы да бір атауы? Келесі. Қосарлы атау тізімді беруді ұсынған ғалым? Келесі. Карл Линне екен. Әлия, сізге де бір минут уақыт берілді. 12 сұрақ қойып үлгердік, біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Сайысты жалғастырайық. Кезек Аружан өзіңізде. Дайын болсаңыз бастаймыз. Бір шама тиянақты ойды білдіретін сөздер тобы қалай аталады? Сөйлем. Сөйлем. Дұрыс. Дивани Хикмет кітабының авторы кім? Келесі. Сақтар туралы дұшпанға қатал, досқа адал деп... Керектер. Дұрыс. Нұрлы қабықшаның дәл ортасындағы тесік... Қарашық. Дұрыс. Тік төрт бұрыштың ауданы оның сыбайлас қабырғаларының несіне тең? Дұрыс. Каспий маңы ойпатының негізгі байлығы не? Мұнай. Дұрыс. Мұнай газ. Орбитаның күннен ең алыс нүктесі? Плутон. Афили. Сутек газын ашқаны ғалым? Келесі. Құрмалас сөйлем нешеге бөлінеді? Екке бөлінеді. Үшке бөлінеді. Ілияс Жансүгіров қай жердің тумасы? Шығыс Қазақстан. Алматы облысы Ақсу ауданы. Алғашқы құрлық өсімдіктері? Келесі. Кез келген екі нүкте арқылы не жүргізуге болады? Түзу. Кесінді. Дұрыс. Тұран жазғанының климаты қандай? Жазығының? Дала. Құрғақ континентте екен. Сонымен, Аружан, сізге бір минут уақыт берілді. 13 сұрақ қойып үлгердік, алтауына дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші кезеңге нүкте қоятын Ақжол. Дайымыз ба? Әрине. Ал сәттілік. Грамматика сөзі грек тілінен аударғанда қандай мағына береді? Келесі. Бауыржан Момышұлы қай жылдар өмір сүрді? Келесі. Парсы жазбаларында Жетісу Сырдарияның орта ағысында тұрған сақтар? Тиграхауда. Дұрыс. Арал теңізінің солтүстік батыс бөлігінде орналасқан қорық? Үстірт. Барса келмес. Төрт бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы қанша градусқа тең? 180. 360 градус. Каспий маңы ойпаты кіретін жазық? Маңғыстау. Шығыс Еуропа. Ғаламшарлар қозғалысының негізгі үш заңын ашқан ғалым? Келесі. Кеплер. Сутек атомдарынан және қышқыл қалдықтарынан тұратын күрделі заттар. Үндестік заңының неше түрі бар? Үш. Екі. Хан күйеуі поэмасының авторы кім? Келесі.
Тигра хауда сақтарының қоныстанған аумағы. Жетісу мен Сырдарияның ортасы. Дұрыс. Фотосинтездеуші ұлпада не болады? Жасыл түспер бөсіреді. Хлоропластар. Қабылдаймыз. Көп бұрыш қабырғаларының қосындысы? Қалай? Көп бұрыш қабырғаларының қосындысы? Келесі. Периметр. Бір минут уақыт ішінде 13 сұрақ қойып үлгердік, үшеуіне бір жауап бердім. Сонымен, құрметті оқушылар, бірінші кезең аяқталды. Әрине, ұпай сандары. Екінші кезең – аламан. Аламанның ережесі бұл жерде енді сіздер орналасқан мінберде тетік бар. Соны басып барып жауап бересіздер, білесіздер ғой. Мен сіздерге ортақ баршаларыңызға 30 сұрақ қоям. Олай болса, дайын болсаңыздар, бастайық. Жаңадан пайда болған ұғымдарды... Әлия? Неологизмдер. Жаңа сөздер. Жаңадан пайда болған ұғымдарды білдіретін сөздер, жаңа сөздер, яғни неологизмдер. Жалғастырайық. Ләйлім Шырақ еңбегінің авторы. Елдос. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Қарсыластар. Айсұлу. Біржан Салқожағұлұлы. Дұрыс айтасыз, қабылдаймыз. Мүлік теңсіздігі түпкілікті орнаған дәуір. Айсұлу. Қола дәуірінде. Қарсыластар. Аружан. Элитте. Темір дәуірі. Ботаника ғылымы нені зерттейді? Аружан. Өсімдіктерді зерттейді. Дұрыс айтасыз, қабылдаймыз. Диагональдары тең төрт бұрыш қалай аталады? Квадрат. Квадрат. Қабылдаймыз. Антарктидадағы жанартау. Әлия. Эребус. Қабылдаймыз. Зенитке қарама-қарсы орналасқан аспан сферасының нүктесі. Е, Аружан? Ол күннен, күннің орбитасына ең алыс жатқан нүкте оксид па, солай айталады. А, мак, кім адама салады. Қарсыластар жауап бар ма? Жауап болмаса, дұрысын өзім оқи кетейін. Бұл надир. Жалғастырамыз. Метал атомдарынан және қышқыл қалдықтарынан тұратын күрделі заттар. Айсұлу? Нитраттар. Қарсыластар. Елдос? Сульфаттар. Тұздар. Жалғастырайық. Қайда деген сұраққа жауап беретін пысықтауыш. Әлия? Мекен пысықтауыш. Мекен пысықтауыш. Қабылдаймыз. Құрметті оқушылар, біз 13 сұраққа келдік. Бұл енді экран арқылы. Бұл жерде фото сұрақ. Олай болса, экранға назар аударайық. Таныс көрініс болса, тетікті басып барып жауап береміз. Әлия? Ертіс сөзен. Ертіс сөзені. Бәрекелді, қабылдаймыз. Жалғастырайық. Қамар сұлу романын кім жазды? Әлия? Сұлтан Махмұт Торайғыр. Дұрыс, қабылдаймыз. Сақ қоғамындағы тайпалар мен рулар арасындағы даулы мәселелерді... Әлия? Абыздар шешкен. Абыздар? Хандар, хандар. Хандар? Хандар, абыздар шешкен. Жоқ, қарсыздар. Кімдер шешкен? Елдос? Тайпа көсемі. Дұрыс айтасын, тайпа көсемдер шешкен. Жалғастырамыз. Қынап жапырақты өсімдік. Әлия? Жүгері. Жүгері ма? Қарсыластар. Қынап жапырақты өсімдік. Қынап жапырақты өсімдік бидай. Жалғастырайық. Жазықтықтағы қиылыспайтын түзулер. Әлия? Жазықтықтағы қиылыспайтын түзулер параллель түзулер. Дұрыс, қабылдаймыз. Жыл бойына қоңыржай және тропикалық ауа басым болып келетін климат белдеу. Әлия? Тропиктік және арктикалық. Қарсыластар? Аружан? Субтропиктік. Дұрыс, қабылдаймыз. Қозғалыстың шапшандығы мен бағытын... Елдос? Жылдамдық. Жылдамдық, бәрекелді.
металл және бейметалл оксидтері сумен химиялық әрекеттескенде... Алия? Сілті түзіледі. Сілті түзіледі? Қарсыластар. Металл. Аружан? Гидриттер түзіледі. Жоқ, құрметті оқушылар, металл және бейметалл оксидтері сумен химиялық әрекеттескенде не түзіледі, яғни тұз екен. Жалғастырамыз. Сөйлеушінің көңіл күйін білдіру үшін қолданылатын сөз қабы. Елдос? Одағай. Одағай, бәрекелді, қабылдаймыз. Абай Құнанбайұлының өмір сүрген жылдарын айтыңыз. Я ер болсын? 1845-1904 жылдар. Бәрекелді. Биыл Абай атаңа неше жыл, білесің бе? Иә, 75 жыл. Тамаша. Жалғастырайық, құрметті оқушылар, 20-шы бізде аудио сұрақ. Үні таңыз болса, бірден тетікті басып барып жауап береміз. Әлия? Көңіл толқыны. Көңіл толқыны? Қарсыластар. Елдос? Сарыға, Құрманғаз, Сарыға. Жоқ, құрметті оқушылар, Қаршыға Ахмедияровтың күйі ана толғауы екен. Сақ қоғамындағы адамдар тобы. Әлия? Сақ қоғамындағы адамдар тобы. Көсемдер қарапайым халық. Қарсыласың. Яқ жол? Егіншілер, жауынгерлер, абылдар. Дұрыс, қабылдаймыз. Жапырақ сағағына ұқсас гүлдің жіңішкелген жері. Аружан? Гүлдің сабағы. Дұрыс, қабылдаймыз. Тік бұрышты үш бұрыштың екі қабырғасы бойынша, оның үшінші қабырғасын. Аружан? Пифагор теоремасы арқылы. Дұрыс, қабылдасақ болады. Субарктикалық белдеулердегі ормансыз кеңістіктер не деп аталады? Ақжол? Тундра. Қабылдаймыз, дұрыс. Жылу берілген кезде, дененің алған немесе жоғалтқан энергиясы қалай аталады? Әлия? Жұмыс. Қалай? Жұмыс. Және қысым. Үйкесімін. Қарсыластар. Елдос? Энергия сақтау заңы. Жылу мөлшері. Ерітіндідегі ерген заттың концентрациясын арттыру үшін оны не істеу керек? Әлия? Температурасын арттырып, буландыру керек. Қабылдаймыз, дұрыс. Ойды әсерлі жеткізу үшін. Аружан? Қыстырма сөздер. Ажо, риторикалық сұрақтар. Риторикалық сұрақтар дейді, дұрыс қабылдасақ болады. Ал Қарағай сұлу сындарлы өлеңінің авторы кім? Қалай? Ал Қарағай сұлу сындарлы өлеңінің авторы. Атауы да қиын екен шын. Айсұлу? Мағжан Жұмабаев. Қарсыластар? Ақжол? Сәкен Сейфуллин. Дулат Бабатайұлы. Сақ жауынгерлерінің ежелгі үнді Иран тіліндегі атауы. Елдос? Ратайштар. Қарсыластар? Ақжол? Ратайштар. Арбада тұрғандар. Екінші кезеңнің соңғы сұрағы. Жасушада фотосинтез процесіне не қатысады? Әлия? Пластиктер, хлоропласт. Дұрыс, қабылдаймыз. Құрметті оқушылар, екі кезеңді де артқа тастадық. Олай болса, ұпай сандарын бірге білейік. Оқушылар, үшінші кезеңге келдік. Бұл бізде жорға. Өздеріңіз жақсы білесіздер, экран арқылы, яғни ұяшықтан дайымыз, е? Олай болса, екі кезеңді қосқанда 11 ұпай жинапты Аружан, сол себепті бірінші болып бастайсыз. Қай ұяшық? 5-ші ұяшық. Көрек, 5-ші ұяшықты. Сізге 5 сұрақ және де 1 минут уақыт ойлануға. Кезекте салалас, құрмалас сөйлем қандай жалғаулықтар арқылы байлансады? Жас партизандар кітабының авторы кім? Дизентерия ауруын тарататындар, радиандық өлшемі пиге тең бұрыш, табиғатта кең тараған еріткіш дейді. Бір минут уақыт сізге. Құрмет
Уақыт. Жас партизандар кітабының авторы кім? Қасым Қайсенов. Дизентерия ауруын тартатындар вирустар, немесе жек қуыстылар сияқтылар. Радиандық өлшем пиге тең бұрыш 180. Табиғатта кең таралған еріткіш су. Кезекте салыс құрмалыс сөйлем қандай жалғауықтар арқылы байланысады? Жалғауықты жалғауықтар арқылы. Мысал келтірсеңіз, қандай жалғауықтар? Істеді де, да, та, те дегендер. Да, та, те. Содан кейін радиандық өлшемі пиге тең бұрыш қалай аталады деп тұр бұл жерде. Бұған қандай жауап? 180 градус деген жауап қорытпен бұсын да? 180 градус. Жазық. Сонымен Аружан, 5 сұрақ, 1 минут уақыт. Үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Үшінші кезеңде сіздің қоржында 6 ұпай. Бұл айтуымның себебі, өйткені құрметті оқушылар білесіздер, бұл сайыста бір дұрыс жауапқа 2 ұпай жазылады, е? Сонымен кезекте салалас құрмалас сөйлем қандай жалғауықтар арқылы байланысады? Бірде, біресе, кейде. Және де дизентерия ауруын тарататындар шыбын тарақан екен. Жалғастырайық. Бізде енді Елдос және де Әлия 10-10 ұпайдан жинаған. Сол себепті де сіздерге мен қазір бір сұрақ қоям. Қайсыңыз бірінші болып тетікті басасыздар? Дұрыс жауап болса, әрине бірінші болып яшықтандаймыз. Келістік қой. Биыл Абай атамызға 175 жыл болғандықтан сұрақ сол кісіге байланысты болсын. Абай Құнанбайұлының әжесі кім? Әлия? Зере. Бәрекелді. Қай ұяшық? Екінші ұяшық. Көрейік екінші ұяшықты. Келер шақтың түрлерін атаңыз. Ақбілек романындағы Ақбілектің баласының есімі. Сақ жауынгерлерінің киім түсі. Дүние жүзіндегі ең биік сарқырама. Көп бұрыштың іргелес емес қабырғаларын қосатын кесінді. Бір минут уақыт сізге. Шақтың түрлерін атаңыз. Мақсатты келер шақ, болжалды келер шақ. Ақбілек романындағы Ақбілектің баласының есімі Нартай. Сақ жауынгерлерінің киім түсі қызыл сары, қызыл қоңыр. Дүние жүзіндегі ең биік сарқырама Анхель сарқырамасы. Көп бұрыштың іргелес емес қабырғаларын қосатын кесінді диагональ. Келер шақтың түрлерін толықтыра ғойш. Мақсатты келер шақ, болжалды келер шақ, және де енді біреуі, так. Мақсатты келер шақ, болжалды келер шақ. Бұйрықты келер шақ десем. Бұйрықты? Е. Бір минут уақыт, Әлия, 5 сұрақ, үшеуіне дұрыс жауап беріңіз. Келер шақтың түрлерін атаңыз. Болжалды келер шақ, мақсатты келер шақ, және ауыспалы келер шақ. Ақбілек романындағы Ақбілектің баласының есімі Нартай емес, Ескендір екен. Кезек Елдос батыр өзіңізде, дайымыз ба? Қай ұяшық? Мінші ұяшық. Көрейік. Осы шақтың түрлерін атаңыз.
Шайтанның саудасы дастанының авторы кім? Сақ қоғамындағы сегіз аяқтылар деп кімдерді атады? Рефлекстік тоға неше бөлімнен тұрады? Қиылыспайтын әрі бір жазықтықта жатпайтын түзулер. Уақыт аяқталды, Елдос. Осы шақтың түрлері. Нақ осы шақ, ауыспа осы шақ, жедел осы шақ. Шайтан саудасы дастанының авторы кім? Сәкен Сейфуллин. Сақ қоғамдар сегіз аяқтылар деп кімдерді атады? Малшылар мен егіншілерді. Рефлексік тоға неше бөлімнен тұрады? Төрт бөлімнен. Қызықпайтын әрі бір жасты жатпайтын сөйлер, айқасы сөйлер. Бір минут уақыт, бес сұрақ. Соның үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Шайтанның саудасы дастанының авторы мәшһүр Жүсіп Көпейұлы екен. Және де рефлексті тоға неше бөлімнен тұрады? Бес бөлімнен. Бізде енді үш ұяшық қалыпты, иә? Айсұлу, кезек өзіңізде. Қай ұяшық? Үшінші ұяшық. Көрейік. Өткен шақтың түрлерін атаңыз. Қазақ әдебиетіндегі тұңғыш аудармашы. Сақтарды әлемдегі ең әділ, ең шыншыл халық деп кімдер есептеді? Тіршіліктің табиғи теориясын тұжырымдаған ғалым. Жиіліктің өлшем бірлігі – бір минут уақыт. Өткен шақ түрлерін атаңыз. Жедел өткен шақ, бұрынғы өткен шақ, ауыспалы өткен шақ. Қазақ әдебиетіндегі тұңғыш аудармашы Дулат Бабатайұлы сақтарды әлемдегі ең әділ, ең шыншыл халық деп кімдер есептеді? Гректер. Тіршіліктің табиғи теориясын тұжырымдаған ғалым Карл Линни. Жиіліктің өлшем бірлігі жауап жоқ. Бір минут уақыт, бес сұрақ. Екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Қазақ әдебиетіндегі тұңғыш аудармашы Ыбырай Алтынсарин. Төртінші, тіршіліктің табиғи теориясын тұжырымдаған ғалым Апарин екен, және жиіліктің өлшем бірлігі герц. Бізде бес ұпай жинады Ақжол, екі кезеңді қосқанда, және де Ербосын, сізде де бес ұпай екен. Сол себепті де сіздерге сұрақ қоям, тетікті басып барып жауап береміз. Қайсыңыздікі дұрыс, бірінші болып таңдаймыз. Келістік қой. Мақалды жалғастыр дейді. Өз білмегеніңді кісіден сұра. Ер болсын? Кісі болмаса, кішіден сұра. Бәрекелді, қай ұяшық? Төртінші. Көрейік. Қолданыстан шығып қалып, мағыналары көмескіленген сөздер. Ер тарғын жырындағы батырдың жарының есімі. Жазба деректерінен белгілі, біздің заманымыздан бұрын 570-520 жылдар өмір сүрген сақ патшайымы саңырауқұлақтардың ағаш тамырымен селбесуіне деп аталады.
жазықтықтағы бұрыштарды өлшеуге арналған құрал. Бір минут уақыт сізге. Қолданыстан шығып қалып, мағыналары көмескіленген сөздер, көнерген сөздер, жазба теректерден белгілі біздің заманыздан бұрынғы 570-520 жылдары өмір сүрген Сақ патшайымы Тамирис. Яғни, Ертағын жырындағы батырдың жарының есімі Қаламқас. Қалған екі сұраққа жауап жоқ. 4 пен 5-ке жауап жоқ, е? Иә. Бір минут уақыт, 5 сұрақ, екеуіне дұрыс жауап берді. Ертарғын жырындағы батырдың жарының есімі Ақ жүніс екен. Және де саңырауқұлақтардың ағаш тамырымен селбесуі не деп аталады? Михариза, жазықтықтағы бұрыштарды өлшеуге арналған құрал транспортир. Бізде соңғы 6-шы ұяшық қалды, бұл ақ жол сізге бұйырады, көрейік. Септік жалғауы сөзбен тіркесіп, мағынасын толықтырып тұратын шылау. Ақан серінің шын есімі. Сақтар туралы кейімі мен өмір сүру дағдысы скифтерге ұқсас деп жазған кім? Барлық қыры тең үшбұрышты пирамида. Электр сиымдылықтың өлшем бірлігі. Септік жалғауы сөзбен тіркесіп, мағынасы толықтырып тұратын шылау бұл. Сақтар туралы кейімі мен өмір сүру дағдысы скифке ұқсас деп жазған грек ғалымы Геродот. Барлық қыры тең бұрышты пирамида. Тең қабырғалы бұрыш. Электр сиымдылықтың өлшем бірлігі ватт. Ақан серінің шын есімін білмеймін. 5 сұрақ, 1 минут уақыт, біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші сұрақтың жауабы септеулік шылау екен. Ақан серінің шын есімі, яғни азан шақырылып қойған есімі Ақ жігіт. Үшінші сұрағыңыз дұрыс. Барлық қыры тең үшбұрышты пирамида тетраэдр, және де электр сиымдылықтың өлшем бірлігі фарад. Төртінші кезең – қазақ қазынасы. Бұл жерде енді салт-дәстүр, ырым-тыйымдар, шешендік сөздер арасында мақалдың жалғасы дегенде бар. Яғни бір сөзбен айтқанда төртінші кезеңде қазақылықтың иесі шығатын бір сайыс. Дайын болсаңыздар бастайық, ережесі екінші кезеңге ұқсас. Бұлай айтуымның себебі тетікті басып барып жауап береміз. Жауап дұрыс болмаған жағдайда қарсыластар деп айтам, қарсыластарға бір мүмкіндік беріледі. Түсінікті ғой. Ал сәттілік.
Байлық мұрат емес, жоқтық ұят емес деп кім айтқан? Байлық мұрат емес, жоқтық ұят емес. Ақжол? Атымтай Жомарт. Қарсыластар? Әлия? Жиренше шешен. Қазыбек би айтқан екен. Ұлттық болмыс бойынша әйелдер атасына, қайнағасына, қайнысына, қайын сіңілісіне атын атамау үшін қосымша ат қояды. Мысалы, мырза қайнаға, бай атам, би аға, тентегім, еркежан, тағы да басқа, е? Бұл салт қалай аталады? Әлия? Ат тергеу. Бәрекелді, қабылдаймыз, ат тергеу. Сонымен не керек? 33-ші аудиторияны таптымау жағалап келді. Әлия? Махаббат қызық мол жылдар. Дұрыс. Бұл Әзілхан Нұршайықовтың шығармасы. Е, жалғастырайық. Бүйіріңді таянба, таяққа сүйенбе. Аружан? Бүйіріңбе, бұрында еркек адамдар үйдегі бір адам қайтыс болса, таяғына сүйеніп жоқтау айтатын болса, әйелдер болса, бүйіріне таянып жоқтау айтқан болатын. Дұрыс, жауапты қабылдасақ болы. Бәріңіз бір енеден туғандай болыңыз. Жат жанынан түңілсін, айнала алмай ат өлсін, айыра алмай жат өлсін деген кімнің сөз? Айсұлу? Қобланды Батыр жырынан емес пе? Жоқ, қарсыластар. Әлия? Қамбар Батыр жырынан. Жоқ, Бұқар жыры. Бүркіттің екі көзін жауып тұратын дулыға тәрізді бүркіттің басына киілетін терден жасалған жабдық қалай аталады? Ақжол? Томар. Қалай? Томар. Томар? Қарсыластар? Иә? Томаға. Томаға, бәрекелді, енді қабылдасақ болады. Мақалды жалғастырайық. Жалтақтамай өзге тілді ұлысқа? Әлия? Жалтақтамай өзге тілді ұлыста, өз тіліңді ұлықта. Қарсыластар? Ал, көрейік, Елдос. Өз тілінде биік ұсты. Жоқ. Тексті. Жоқ. Жалтақтамай өзге тілді ұлысқа, ең алдымен өз тілінде дұрыста деген екен. Соңғы кезде ұмытылып бара жатқан дәстүрдің шарты мынадай. Үй иесі бір семіз қойды соятты, әлгі екі не болмаса үш жігіттің алдына қояды, е? Олар бір қойдың етін сорпасымен ішіп жеп кету керек, яғни тауысып жеп кету керек. Егер олар қойды жеп кетсе, қойдың құны сұраусыз. Егер етті тауыса алмаса, олар үй иесіне екі қой төлеуге тиіс. Бұл дәстүр қалай аталады? Тауыспай кетіп қалса, қойылған бір қойдың орнына екеуін қойып кетеді екен. Қандай дәстүр? Жауап бар ма оқушылар? Жоқ, жоқ. Денгене деп аталады екен. Жалғастырайық. Жылу жинау дәстүрін қалай түсіндіресіз? Әлия? Жылу жинау дегеніміз бір ауылда қайғылы оқиғаға тап болған, мысалы, үйін су басып кеткен немесе үйі қирап қалған отбасы болса, соған сол ауылдың тұрғындары көмек ретінде жылу жинап, материалдық болсын, басқа жағынан болсын көмектеседі. Дұрыс, қабылдаймыз. Қызға 40 үйден тыю деген мақалды Айбала жақсы біледі. 13-те отау иесі. Әлия? Ботагөз романынан үзінді. Сәбит Мұхановтың Ботагөз романы. Дұрыс, қабылдаймыз. Дүниенің басы сайран, түбі ойран. Кімнің сөзі? Елдос? Төлебидің. Қарсыластар? Айсұлу? Доспамбет. Доспамбет жырау, дұрыс айтасыз. Мақалды жалғастырайық. Наданмен дос болғанша? Әлия? Наданмен дос болғанша, жақсымен қас бол. Қарсыластар? Жақсы адаммен не үшін қасып боламыз? Ол жақсы болса. Наданмен дос болғанша, кітаппен дос бол деген екен. Жалғастырайық. Жас баланың алғаш атқа мінгенін жолғаш. Әлия? Тоқым қағар. Тоқым қағар. Аяғын екі үш басып, қайта-қайта сол жақ қойын сипап қарайды. Қойнында екі кесек ет бар. Біреуін қалиға, біреуін мақтымға деп жасырып пісіріп алған. Қарағыма етті көргенде не дер екен дейді анда-санда. Үзінді қай шығармадан алынған?
аяғын екі-үш басып қайта-қайта сол жақ қойын сипап қарайды. Қойнында екі кесек ет бар, біреуін қалиға, біреуін мақтымға деп жасырып пісіріп алған. Қарағым-ай, етті көргенде не дер екен дей, анда-санда. Я ер болсын. Қабдеш жұмадылықтың шығармасы ма? Қарсыластар. Жауап бар ма? Жоқ, жоқ. Бейімбет Майлин, Күлпаш. Қазан шегелеу деп нен айтады? Әлия? Қазан шегелеу дегеніміз әйел адам босанар кезде жеңіл босансын деп жасалатын ырым. Деген дұрысымыз кейіптім. Қарсыластар. Қазан шегелеу деп нен айтады? Босануға жүктілікке қатысы жоқ бұны? Иә. Жауап бар ма? Жоқ. Жақын туыс сәзіл қалжыңы жарасқан адамдардың үйіне екі-үш адам бірге барып, осы үйдің қазанын шегелей келдік дейді. Бұл олардың түстеніп ет жеуге келгендігі, яғни иә? Үй иесі оған әзілмен жауап қайтарып, жақсы болды, қазан шегелейтін адам таба алмай отыр едік деп, қонақжайлық танытады, әйел ет асып, қонақ асып береді екен. Жалғастырамыз. Алыс жолға шығар алдындағы жол жүрушінің сый тамағы. Әлия? Жолаяқ кәде. Жолаяқ, дұрыс. Жақсы адам жаман жазушы болуы мүмкін. Бірақ жаман адам жақсы жазушы бола алмайды деп кім айтқан? Аружан? Мұхтар Әуезов. Жалғастырамыз. Қарсыластар? Елдос? Ахмет Байтұрсынов. Мұхтар Мағауин. Жерде жатқан теңгені атпен шауып келе жатып, іліп алу ойыны. Я ер болсын, қалай аталады? Теңгелу. Теңгелу. Дұрыс. Әнімені дегенше, төрт кезеңді де артқа тастадық. Олай болса, ортақ ұпай сандары және Зерде интеллектуалды ток-шоуының келесі кезеңіне өткен үш оқушыны хабарлаймыз. Сонымен, құрметті оқушылар, сайыс аяқталды, ұпай сандарын көрдік, білдік. Барлық төрт кезеңді қосқанда келес кезеңге өтетін, яғни бүгінгі сайыста бірінші орынмен шыққан Әлия 22 ұпай шын жүректен құттықтаймыз. Және де 18 ұпай жинаған Аружан 16 ұпай мен Елдос келесі кезеңге өттіңіздер. Айсылу Ербосын, Ақжол, сіздерге алдағы уақытта Ақжол тілейм. Бұл енді сайыс болғаннан кейін біріміз ұтамыз, біріміз ұтыламыз дегенмен де алда келе жатқан ұлттық бірыңғай тестілеуде сіздерге үлкен сәттілік, ойдағы ұпайды алыңыздар деп мен сенемін. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.